Onu hiç kim bilmiydi. Aa, solay mı? Yeah. Kazakistan halkı asambleyası jabılsın. Jıladık. Polisiya jağı kalay qarat. Qay akbar deyse, Kazak akbar deydi. En ülken İslam memleketi. Ottağan hayvanın halkı jetkizu kerek biz. Milyondağan halkın tağdırı. Azamattarga aqısı var. Mıqtı kasipkerlerin birisiz. Ханзада Faisal bin Salman qatıstı. Aşık aytu kerek bu nərselerdi. Barasız ba? Yok, hiç kaşan. Bırak. Бұл сұрау бар YouTube арнасындағы қазақ бол бағдарламасы татулыққа ұмытылу ұлт таңдамайды. Бірақ этностарды біріктіретін сол татулық. Оған күллі халықты бауырына басқан Қазақстан кейсі күвә. Осы өлкеге бізді тағдыр алып келді. Қазақ болып тумасақ та қазақ баласы болып өстік. Құрметті достар, Қазақ бол жобасының алаңында кезекті қонағымыз Тәжіктердің республикалық этномәдени орталығының төрағасы, тіл жаңашыры Ақбаржан Исмаилов. Студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Жас ұрпаққа сапалы біліммен бірге рухани тәрбие беру қай кезде де өзектілігін жоғалтқан емес. Бүгінгідей адамзат баласы жаһандануға бет бұрған кезде ұлттық құндылықтарды сақтау, жастарды патриоттық тәрбиеге баулудың маңыздылығы қандай деп ойлайсыз? Әл-Фараби бабамыз айтқандай, білімнен бұрын бізге тәрбие қажет. Өткені тәрбиесіз білім ол адамның қос жауы. Сондықтан бізге ең бастысы бірінші тәрбие керек, тал бесіктен, отбасынан бастап. Және мынау ол тәрбие бізге қалай беріледі? Ол мынау біздің салт-дәстүріміз, мәдениетіміз осымен беріледі. Біз мынау әжелеріміз әлдейден бастап тұсау кесеріміз бар. Соның барлығы, мына домбыра, қобыз, барлығы осы біздің салт-дәстүріміз, ол біздің тәрбиеміз. Осы тәрбиемізді алсақ, тәрбиені алған бала ол білімді де жақсы оқиды, мынау жаңа ғылымға да осы жастардың үлкен тәрбиесі мен осы деп есептеймін, өйткені тәрбиелі баладан барлық жақсылықтар шығады. Яғни патриотизмді дамытуда, дарытуда ең басты тұсы бұл тәрбие. Әлбетте, иә, бұл тәрбие. Қазіргі таңда мынадай сөздер айтылып жатады. Жаһандану үрдісінде мемлекеттердің шекарасы жойылады. Күллі адам бір тұтас ағза ретінде өмір сүруі мүмкін деген болжамдар айтылып жатады. Әсіресе қазір енді барлық әлем тыныш болмаған заманда, иә, түрлі түсті дүрбелеңдер болып жатыр. Қалай ойлайсыз сонда, бір елдің патриоты болу өзінің маңыздылығын жоймайды ма? Жалпы бұл ұғым қалады ма? Мен бұған былай жауап берер едім. Мынау жаһандану, мысалы, дәуірі, мынау әлеуметтік желі дәуірі ғой қазір сондай. Біз егер де бұл жаһандану дәуірін, әлеуметтік желі егер дұрыс пайдалансақ, біз осы әлеуметтік желі арқылы мысалы өзіміздің салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді көрсетуге, дамытуға үлкен мүмкіншілік бізге. Өткені мынау өзіміздің Димаш Құдайберген бауырымыз, мысалы, өзін қалай паш етті. Бүкіл дүниеде осы жаһандану дәуірімен, осы әлеуметтік желімен, ол енді қазіргі мүмкіншілікті жақсы жағынан мұны пайдалану деген осы бүкіл дүниеде өзінің даусымен, өзінің мынау әндерімен, өнерімен қазақ даласын осылай паш етті дүниеге. Яғни ол кісі бір елдің, е, патриоты, Қазақстанның. Әлбетте, әлбетте. Иә, нағыз патриот, үлгі, барлығымызға үлгі. Сол сияқты бұл патриоттық немізді осындай әлеуметтік желі болсын, жаһандану дәуірлерінде көп мәселелер бар ғой. Патриоттық рухымызды. Иә, рухымызды көтеретін осындай мүмкіншіліктерді біз пайдалану керекпіз. Мысалы, мен өзім мынау шетелде оқыдым, мынау Сауд Арабияда. Сол кезде біз студенттік кезіміз ғой, сол Сауд Арабияда әр жылы халықаралық көрме болады. Сол халықаралық көрмеге енді Қазақстан былай
ешкім қатыспаған екен одан бұрын. Содан біз мен өзім бас болып, сол жерде бірге оқып жатқан бірнеше бауырларымызбен, Дін Мұхаммед деген бауырымыз бар еді, Заур деген, Қасымбек деген бауырларымызбен бірігіп, ниеттеніп, осы халықаралық көрмеге қатысайық деп ниет білдірдік. Өзім бас болып соған. Сонымен барып Қазақстанның атынан. Қазақстанның атынан, иә. Жалпы осы көрмеде салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді және мынау қазіргі Қазақстанымызды, Астанамызды көрсетуге өзіміз ниеттендік. Барып өзімізге орын алдық. Ол көрмеге 63 мемлекет қатысты. Мәссаған. Иә, өте беделді, мықты мемлекеттер. Солардың ішінде мысалы мынау Түрік мемлекеті өте жақсы дайындалып қатысты. Мықтылардың бірі болды дейсіз бе? Мықтылардың бірі, мынау Индия мемлекеті. Енді былай айтсақ, біз өзіміз студент сол кезде ниеттеніп орын алдық. Мынау Қазақстаннан әкем көптеген ұлттық аспаптарды, мынау не шапан, қамзол, жаңағы қазы қарта, шұжыққа дейін, қымызға дейін барлығын бізге осы Астанадан жіберді. Біз ол жерде өзіміз киіз үй жасадық. Киіз үйдің ішінде ұлттық нақыштағы әдемілеп безендіріп, жіберілген нәрселермен безендіріп, екінші жағы бізге ол мынау қазіргі Қазақстанымызды, Астанамызды безендіріп, суреттерімен болсын. Көрсеттік. Ол көрме мынау 3 күн болды. Мыңдаған адам күнде келеді. Ол жердегі жюрилер де былай білдірместен келеді. Иә, әділ қазылар алқасы, олар мынау халық болып келеді. Оны ешкім білмейді. А, солай ма? Иә, ол жерде біз білмейміз әділ қазылар. Жасырын түрде келіп бағалап жүрді. Иә, әлбетте, иә, олар жасырын түрде. Сол үшін біз бауырларымызбен келісіп алдық. Әрбір келген қонақты басынан аяғына дейін күтіп алып, мынау салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді көрсетіп. Қазақтың. Қазақтың. Әлбетте, ол қазақтың. Біз қазақ елінің атынан шығып отырсыз. Иә, шығып отырмыз. Сол жерде қатысып, көрсетіп, әрбір келген адамға біз барлығын түсіндірдік. Кейін өзіміздің қазіргі Астанамызды көрсетіп, Қазақстанымызды өзіміздің жетістіктерімізді, иә, мынау тәуелсіздік алғаннан кейінгі жетістіктерімізді және де мынау бір үлкен бір өзіміздің көрсеткен неміз, мынау үлкен баннерге ең үлкен ислам мемлекеті деп жаздық. Неге? Ол былай көзге барлығына, енді ол Сауд Арабия ислам мемлекеті болғаннан кейін олар қарап осыған келеді. Қалай бұл ел үлкен ислам мемлекеті? Енді былай қарасақ, ең үлкен мемлекеті мынау Индонезия, Малайзия. Жоқ екен дегенде. Иә, сосын біз айттық, жер көлемі. Иә, біз енді мынау 50%-дан көп біздің халық мұсылман болғаннан кейін біз мұсылман ел, мұсылман мемлекет болып есептелеміз. Сондықтан біз айттық, жер көлемі бойынша біз ең үлкен мұсылман ислам мемлекетіміз. Олар таң қалып, келіп, көріп және де біздің тағы таң қалатын нелеріміз, олар мынау жылқы етін, қазыны көріп, дәмін татып, иә. Сосын ұнады. Ұнады, өте ұнады. Бұл өте біздің былай қарасақ ерекшелігіміз. Оларға ұнап, және де мынау көрмеге де басқа енді адамдар келіп кеткеннен кейін басқалар да келеді. Осы жерде бір мемлекет бар екен. Осындай мынау жылқының етін жейді, қымызын ішеді деген сондай мен келіп әдейі біздің шаңырағымызға келіп тұрды. Сонымен мынау 3 күн өтті, өте жақсы дәрежеде өткіздік. Енді мына жерде айттым ғой, жаңағы түрік мемлекеті оларда қатты дайындалған, мынау түрік империясын бүкіл киімін де дәстүрін де алып келіп көрсетті сол жерде. Және де бүкіл біздің мынау жасаған істеріміздің барлық қолдан өзіміз жасадық. Табиғи. Қолымыздан тағамдардың өзі де үйде келіндеріміз жаңағы дайындап жасаған, иә. Сонымен көрме 3 күн бітті. Сонымен қорытындысы. Иә, қорытындысы. Енді ол көрмеге және
мынау Сауд Арабиянын патшасынын так мурагери ханзада Фейсал бин Салман катысты өзү келип, ол энди келип булай кирмейт, башка шаанырактарга келип биздин мынау керемет шапанда турганыбызда өзү келди. Келип шапанды көрүп, бул колдан тигилген бе деп biz айттык, "Я, колдан тигилген" деп. Сосын жанагы ен үлкен ислам мемлекети экен, ол кісі де көріп таң қалды. Ол жазуды көріп дейсіз ғой. Иә, ол жазуды. Қазақтың шапанына қызығып. Әлбетте, қазақтың шапанын. Жылқының етінен дәм татып. Иә, соның барлығын көріп, ол кісі таң қалып, ол кісіге шапан кигіздік. Шапан кигіздіріп, ол кісі рахметін айтып, сонымен кетті. Біз мынау жаңағы 3 күннен кейін енді әділ қазылар алқасы енді орындарды беретін күні, сол күні 3-ші орынды түрік мемлекетіне берді, 2-ші орынды Үндістанға берді, Индияға, ал 1-ші орынды бізге Қазақстан дегенде бас жүлдені бізге берді, сонда барлығымыз қуанып, кәдімгідей жылаймыз, жылағандай жыладық. Енді осы боп патриоттықтың басты белгісі осы боп тұр ғой. Әлбетте, әлбетте. Сонда мен айтамын да, егер де біз мынау шет елде осындай рухпен, осындай патриотизм бар кезде, неге біз өзіміздің елімізде жастарды солай тәрбиелеуіміз керек та? Дәл осындай біздің елде ғана емес, шет елдерде де мынау оқып жүрген жастарымыз көп қой. Барлығы осылай патриот болу керек біз. Мен айттым ғой, ол елде мен тұрғанымда мен мынау өзімнің көлігімнің артында да Қазақстан деп жазумен жүретін едім. Сол жақта, Сауд Арабия әлбетте, жағында? Әр қашанда мынау үлкен. Полиция жағы қалай қарады? Полиция жағы мүмкін болмады, бірақ та... Тоқтатып ше? Тоқтатып болды бір неше рет. Бірақ та оны алып тастауға, шын айтсам, көңілім бармады. Не айтса да алып тастамаушы едіңіз, қалдырушы едіңіз. Иә, қалдырушы едім. Қазақстан жағында. Иә, әлбетте. Мен әрқашанда ол жерде жүргенімде машинамда қазақ елінің туы әрқашанда болды. Студенттік кезімізде мен өзім тұратын жатақханада да өзіміздің қазақ елінің туы әрқашанда биікте тұрды. Көптеген жиындарға мен ол жерге қазақи нақыштағы киімдермен қатысып жүрдім. Сіз өзіңіз киініп? Иә, киініп, шапанмен, кейбір жерлерде мынау өзімнің бір жақсы әдемі қазақи нақыштағы тігілген киімдерім бар еді. Қазақи тақиямен киіп қатысып жүрдім. Және сол жерде біз бірнеше рет Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнін өткіздік. Өте жақсы дәрежеде әдемі, кәдімгідей ол жерде осындай бір патриоттық өзіміздің елімізді, жерімізді көрсетіп жүрдік сол кезде. Дұрыс жарайсыз. Иә. Yeah. Нағыз патриоттың белгісі мінекей сіз өзіңіз отырсыз ортамызда. Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған сәтте оның мақсаты еліміздегі көп ұлттар өзінің тілін, дінін, ділін ұмытпасын деп айқындалған еді. Жуырда ғана қателеспесем, сіз өзіңіз тәжіктердің республикалық қоғамдық орталығының төрағасы қызметіне тағайындалдыңыз. Қолға алғалы отырған бірінші кезектегі мақсат міндеттеріңіз қандай болмақ? Иә, бұл тарихта бірінші рет тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы құрылды. Бұл орталыққа мен төраға болып сайландым. 11 өңірде өзіміздің филиалдарымызды аштық. Енді тәжіктердің тұратын көпшілік жері бұл Түркістан облысы. Түркістан облысында аштық өзіміздің филиалымызды. 3 ауданда филиалымызды аштық. Сол жерде Сарыағаш ауданы, мына Мақтаарал ауданы және Жетісай ауданы. Ақбаржан мырза, сонда қараңызшы, ал бұған дейін орталық болмады ма тәжіктердің республикалық осы Қазақстанда? Республика, мына тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы болған жоқ. Бізде өңірлер. Ол яғни тұңғыш рет құрылып жатыр. Жаңа Қазақстанымызда. Жаңа Қазақстанымызда, иә. Бізде мынау облыстарда, қалаларда болды, бірақ та мынандай ресми мынау республикалық дәрежеде бізде тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы болған жоқ. Басты бағытымыз мынау бізге Аллаға шүкір мемлекетіміз өзіміздің салт дәстүрімізді, тілімізді сақтауға бүкіл мүмкіншілікті берілген. Оған енді біздің ризашылығымыз, қазақ еліне деген рахметімізді айту үшін енді біз жаққа қарай барлық
жағдай жасалды ғой. Салт-дәстүріміз, тіліміз, барлығын сақтауға берілді. Ал енді біз қазақ еліне қалай рахметімізді айтамыз осының барлығына? Ол жағын келсек, енді мынау тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы бұл тәжіктерге ғана емес. Бұл қазақ халқының салт-дәстүрін, мәдениетін, тілін біздің жастарға, тәжік халқына үйрету, оларды мынау қазақ халқының қанатын астында жинау, бірігу, ол кісіге, ол қазақ халқына өзімізді, рахметімізді мынау сөзбен емес, іспен дәлелдеп көрсету. Біздің ең басты мақсатымыз осы. Қазір Қазақстан халқы ассамблеясы жабылсын деген үстіртін әңгімелер қоғамда жиі айтылып жатады. Алайда ол пікірдің авторлары ассамблеяның еліміздегі тұрақтылыққа қосқан үлесін бағамдай алмайды. Сіз осындай айыптауларға не айтар едіңіз? Былай қандай өз бағаңызды берер едіңіз? Иә, мен енді мынау әлеуметтік желіде көп көріп жатырмын. Бұл мәселені көп адамдар көтереді, бірақ та былай жалпы айтқанда халық бұл Қазақстан халқы ассамблеясын былай қатты түсінбей жатыр. Бұл Қазақстан түсіндіре кетсеңіз. Иә, Қазақстан халқы ассамблеясы деген бұл басқа этнос өкілдеріне ашылған емес. Бұл қазақ халқын біріншіден бұл қазақ халқы үшін қазақ халқының қанатын астында басқа этнос өкілдерін жинау, біріктіру, жинау, ол біріктіру, ол жинау қай жағынан болады? Басқа этнос өкілдерін қазақ тілін үйрету, салт-дәстүрді, қазақ халқының салт-дәстүрін, мәдениетін дәріптеу, үйрету. Сол жағынан бұл қазақ халқына ең бастысы. Бұл жерде басқа этнос өкілдеріне емес, айтып жатырмын ғой, қазақ халқына. Сол нәрсені біз халыққа жеткізу керекпіз. Мынау біздің тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы, жаңа айтып өттім ғой, бұл да тәжіктер үшін емес, қазақ халқы үшін. Қазақ халқына өзіміздің құрметімізді сөзбен емес, іспен көрсету, іспен дәлелдеу. Қазақтың бас ақыны Абай, өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың депті. Ақпаржан мырза, Қазақстандағы тәжік ұлтының өкілдері, ортақ отанымыздың ел болып қалыптасуына, дамуына қандай үлес қосуда? Бәлкім көпшілік біле бермейтін, бірақ білуге тұрарлық тұлғалар бар шығар. Мінекей, солардың бірі ретінде бүгін алдымызда сіз отырсыз, тағы да кімдерді атап өтер едіңіз? Енді мынау қазақ еліне қызмет жасап жүрген көптеген тәжік этностан азаматтарымыз көп. Мынау спорт саласын алсақ, бізде үлкен Азия, мынау Европа чемпиондары көп шыққан. Ұлттық спорт түрлерінің бірі қол күрестен Мұхамедов Насир деген бауырымыз 5 дүркін Азия чемпионы болды, 2 дүркін Европа чемпионы болды. Және де мынау қазақ күресінен Жайнаров Сүлейман деген бауырымыз бар. Қазақтың ұлттық спорттарынан көптеген тәжік бауырларымыздан шыққан мықты спортшылар көп. Мынау Азия чемпионы осы Сүлейман бауырымыз, Азия чемпионы болды, Европа чемпионы болды, өзі спорт шебері. Енді айтамын десек өте көп. Мынау медицина саласында көп қызмет жасап жатқан басты салалардың бірі. Иә, басты салалардың бірі. Мынау онкологтар мықты, гинеколог, хирург мықты медицина саласына қызмет жасап жеткен бауырларымыз көп. Одан мынау білім саласында көп ұстаздар бар, мұғалімдер бар, көп елге қызмет жасап жүрген. Өзіміздің не дейді, қолымыздан келгенше
елімізге, жерімізге деген қызметімізді жасауға тырысып жатырмыз. Және тырысамыз әрі қарай. Және басқаларды да осы нәрсеге шақырамыз. Бір елдегі көп ұлттардың басын біріктіретін бір шаңырақ пен бір ортақ тіл. Қазақстандағы тәжіктер қазақ тілін қаншалықты меңгерген? Қазақ тілі жергілікті халықтың тұрмыстық тіліне айнала алды ма? Әлбетте, айнала алды. Сіз мінекі өзіңіз тап-таза кәдімгідей еркін түрде қазақ тілінде сөйлеп отырсыз. Иә, әлбетте. Мынау мен өзім қазақ мектебінде оқыдым. Бірінші сыныптан бастап қазақ мектебінде оқыдым. Қазақ мектебін бітірдім. Мен ғана емес, біздің отбасымызда 3 ұл, 3 қызбыз. Барлығымыз да қазақ мектебінде оқыдық, қазақ мектебін бітірдік. Және де менің 2 қызым, ұлым бар. Олар да қазір қазақ мектебінде оқиды. Иә. Сосын мынау жаңа айттым ғой, көп салаларда біздің мынау тәжік ағайындарымыз жұмыс істейді. Солардың барлығы қазақ тілінде. Қазақша біледі. Мен мынау Қазақстанда туылған тұрақты тәжік бауырларымыздың 90% қазақ тілінде сөйлейді десем артық болмайды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мынау өзінің жолдауында тіл мәселесіне айрықша тоқталды ғой. Қазақ және орыс тілді жетік меңгерген балаларды тәрбиелеу керек деді. Енді мемлекет басшысы бұл сөзімен ешкімді ала алмайтындығын көрсетті. Бірақ біз құрметіміз ретінде басқа этнос өкілдері мемлекеттік тілде, яғни қазақ тілінде сөйлесек деген ұсынысым бар мен өзі. Сол күні де мен осы ұсынысты жасадым. Өткені қазақ даласында нәр алып, осы жерде туылғаннан кейін мен ойлаймын, барлығымыздың ана тіліміз қазақ тілі болуы қажет. Анамызды қалай құрметтесек, тілді де солай құрметтеуіміз керек. Өткені қазақтың тілі ол қазақтың жаны. Осыны ұмытпауымыз керек та біз. Өткені мынау тіл ол өткен тарихпен ғана емес та, ол бүгін мен болашақты байланыстыратын құрал. Тілдің тұғыры да, тағдыры да тал бесіктен, отбасынан басталады ғой. Сол сияқты менің әкем бізді барлығымызды қазақы сарында. Иә, қазақтың салт дәстүрімен, мынау тілді білумен, осымен бізді тәрбиелеп өсірді. Әкемді, мынау шешемді көріп тұрған кезде сол кісілердің тәрбиесімен өсіп, мынау қазақи салт дәстүрін барлығын көрдік. Мысалы, үйде біз жыл сайын соғым соямыз. Анамыз өзі қазақи салт дәстүрмен қазы, қарта, шұжық барлығын үйде өзі жасайды. Оны көреміз. Әкем әр қашанда мынау діни саласында көп жылдар қызмет жасап келе жатыр ғой. Көп облыстарда бас имам болды. Әр қашанда мынау қазақи нақыштағы шапандармен киіп жүріп, өзін қазақ деп барлық жерде көрсетіп, кәдімгідей сөзбен емес, іспен көрсетіп жүрді. Қазақ тілінде керемет сөйлеп, осының барлығы ол бізге тәрбие жастарға. Біздің отбасымызда жаңа айтқандай, барлығымыз қазақ тілінде оқыдық, қазақ мектебін бітірдік. Өзімнің де балаларым қазақ тілінде оқиды. Тілдің тұғыры да, тағдыры да ол тал бесіктен және отбасынан басталады. Және басқаларға да бұл үлгі болсын деймін. Мен өзі де мынау шетелде енді көп жүретін азаматпын. Мен мынау Тәжікстанға да бір енді жұмыс бойынша барып тұрған кезде мені ол жердегі достарым барлығы қазақ дейді. Қай акбар десе, қазақ акбар дейді. Қазақ акбар дейді. Өткені мен қайда болмасын, мынау шетелде де көп жүрем, барлық жерде шын айтсам мен өзім Қазақстанымды, қазақ елін, Астанамызды әрқашан мақтан тұтып, мақтанып жүремін, шын айтсам. Өткені бұл Алланың берген бір нығметі бізге. Бұл менің шүкіршілігім деп айтсақ болады. Сіздің жасыңыз қазір 34-те.
қателеспесем, иә. Енді байынша айтқанда табысты мықты кәсіпкерлердің бірісіз. Осы уақытқа шейін алыс жақын шетелге көшіп кетуге мүмкіндігіңіз болды. Қазірдің өзінде баршылық. Бірақ дегенмен сіз осындасыз, яғни Қазақстандасыз. Қазақстанда сізді не ұстап отыр? Сүнікті, осы жақта туылдыңыз. Яғни сіз енді былайша айтқанда қазақстандық емессіз, кәдімгідей енді қазақсыз ғой. Әлбетте, мынау туған жерден қасиетті келі дүние жоқ қой. Туған жер ыстық дейсіз ғой. Ыстық, әлбетте. Сол сияқты біздің бесігіміз бұл қазақ жері. Айттым ғой, әке-шешемді, ата-әжемді, өзімде туылған жерім бұл қазақ жері. Сол үшін мен ешқашанда мынау ойыма да келмейді. Басқа шетелге кету, басқа шетелде тұру, ол былай айтқанда ойыма да келмейтін нәрсе, өйткені мен басқа біздің жігіттер мына оқуға кетіп, сонымен қалып қоятын жігіттерге әрқашанда айтып тұрамын. Біз ешқашан шетелде енді былай айтсақ, енді шынын айту керек қой. Мысалы, мынау Америкаға көп көшіп кетеді, Европаға, бірақ та мен ол жерде біз мүмкін жақсы табыс табуы мүмкін біз мүмкін. Бірақ та ол табысты табып не істейміз? Егер де біздің қасымызда туысқандарымыз, достарымыз, өмірлік әріптестеріміз бар, мынау мектеп оқыған достарымыз бар, көршілеріміз бар, қазақтар, әлбетте, иә, қазақ халқы. Қалай біз ол жерде тұрамыз? Жәре жақсы табыс тап, жақсы өмір сүр, бірақ та бұл қашанға дейін? Табыс тауып, қалталарыңызды толтырып, басқа елге қоныс аударатын болсаңыздар, яғни? Ол не керек? Ол жерде біз қаншама дос тапсақ та, ол біздің өмірлік дос болмайды. Ол біздің, былай айтқанда, жүрегімізге... Еш уақытта ыстық болмайды. Ешқашан бұл ыстық болмайды. Біздің мына өмірдегі бір аз өміріміздегі уақытымызды өзіміздің жерімізде, өзіміздің елімізде, мен өзім жерім, елім, бұл қазақ халқы, осы жерде өмір сүремін, және осы жерді жақсы көремін, және егер де кәсібім осылай жақсы бола берсе, мен осы қазақ еліне ғана қызмет жасап, қазақ жерінде боламын. Ешқайда бармаймын да, барғым да келмейді. Былай, сапарлап жұмыс бабы бойынша, басқа не бойынша, бір апта, бір аптаға барам, мен тез сағынам. Шын айтсам, өзіміздің астанамызды, өзіміздің Қазақстанымызды өте қатты сағынам. Мен өзіміздің Қазақстанымыздың әрбір мынау көшеде болсын, мынау жүрісіміз, тұрысын, әрбірін қадірін білем, шын айтсам. Біздің астанамыздың көшелерін болсын, басқа, мынау оңтүстік аймақтарға барам, солтүстік аймақтарға барам. Әр бір жерінің қадірін біліп жүремін. Өткенде шетелдерде мен көп нәрсені көрдім. Және біз анау көп адамдар мынау өзінен жоғары мемлекеттерді салыстырады. Ол дұрыс емес. Біз өзімізден төмен мемлекеттерді, әсіресе мынау біздің тәуелсіздігін алған мемлекеттермен салыстырсақ, Аллаға шүкір, мен біздей елді көрмедім бүгінге дейін. Мынандай басқа этнос өкілдерін өзінің қанатын астында жинап, мынандай өмір сүріп, бар мүмкіншілікті беріп, әлбетте, жағдай жасап жатыр. Біз, иә, барлық жағдай жасап жатыр. Біз әлі қазақ халқына бар ғой, қаншама құрметімізді көрсетсек те, біз азық етеді. Ақбаржан Мырза, енді алысқа бармай қояйық. Е, қазір көршілес елдердегі бауырлас халықтардың арасындағы қарулы қақтығыстарды көріп, енді кәдімгідей алаңдаудамыз баршамыз. Е, әр тартыстың артында миллиондаған халықтың тағдыры. Сондай қиын жағдайда бауыр басқан, елін тастап, бас сауғалап жатқан адамдарды көптеген ақпарат беттерінен көріп жатамыз. Жаман айтпай жақсы жоқ дейді қазақ. Сіз өзіңіз қандай құрбандыққа барар едіңіз? Қазақ елі үшін, қазақ жері үшін.
ондай ешқашан бізде болмасын. Мен айттым ғой, туған жерден қасиетті киелі дүние жоқ. Біздің бесігіміз қазақ елі, қазақ жері. Кен байтақ даланың бауырында қанаттандық, тіршілігімізді түзедік. Бір қозы туса, бір жусан артық шығады емес пе? Алла несібімізді молынан берді. Әр қашанда біз бұны дұға жасап тұрамыз. Елімізді сырттың даудан, іштің жаудан сақтасын. Бірақ мен әр қашанда қазақ халқымен біргемін. Бүгінге дейін бірге болып келе жатырмын. И одан кейін де бірге боламыз. Мынау қазақтың атақты үш биінің бірі, Төле би бабамыз мынау халықтың бірлігі үшін былай деді. Бір үйдің баласы болма, көп үйдің санасы бол. Бір елдің атасы болма, бар елдің данасы бол деген. Сол үшін бұл жүрегі қазақ деп соққан әрбір отандасымыздың ұранды бір сөзі болу керек. Сол үшін мен қазақ елімен біргеміз. Әр қашанда. Кішілік пен кісілік ұлылықтың белгісі деген қазақ. Сізді қайырымдылықпен айналысатын меценат ретінде көпшілік таниды. Қазіргі заман бірінші кезекте өзінде болса, өзімдікі толса деген заман ғой. Қайырымдылық жасаудың қоғам үшін маңыздылығы неде деп ойлайсыз? Қазақтың қанында қайырымдылық бар. Жеке өзіме келсек, мен әрқашанда енді мұсылман болғаннан кейін мынау зекетімізді береміз, енді қайырымдылығымызды жасаймыз. Және де енді өзіміздің мынау компаниямыз бар ғой, енді жұмыс жасаймыз. Жеке кәсібіміз бар дегенде, жеке кәсібіміз, иә. Сол жеке кәсібімізден де мынау өзіміздің алып тұрған пайдадан бұл және осы компаниядан өзінен де таза табыстан 10% мен әрқашан қайырымдылыққа ай сайын, иә, былайша айтқанда. Енді иә, ай сайын болсын, егер де ол әртүрлі енді жағдай болады ғой. Шет болып жатса, кәдімгідей ертең-ақ беруге дайынсыз, бір айды күтпей. Әлбетте, иә, таза пайдадан сол 10% қайырымдылыққа жібереміз. Мынау кәсіпкер бауырларымызға әрқашан да айтып отырамын. Өткені мынау ол қайырымдылық деген, қайырымдылық жасасаң ол Алла берекесін береді де. Кәсібіңізге. Және де мен айтқым келгені, мынау жағдайы төмен азаматтарымыздың, мынау жағдайы бар азаматтарға ақысы бар. Иә. Әрбір мынау жағдайы төмен азаматтарымыздың ақысы бар барлығына. Сол үшін бұл ақыны біз өту үшін осы қайырымдылықтарды жасау керекпіз. Бұл біріншіден ол сіздің кәсібіңізге береке Алла береді, сіздің отбасыңызға береке береді. Және де сіз қоғамға деген, елге деген, жерге деген қызметіңіз болады. Біз кеше мысалы мына Қостанай өңірінде болған апат сол қайырымдылыққа бізде қатыстық. Мынау тұңғыш рет ашылғаннан кейін ең бірінші осы жұмысымызды қатысып, өзіміздің үлесімізді қостық, керекті нәрселерді алып жібердік. Мынау оңтүстік өңірде Түркістан облысы Мақтарал ауданында біз үлкен бір шара өткізейін деп жатырмыз. Ол шара қандай шара? Қазақ еліне мың алғыс, достық дастарханы, үлкен бір жиын өткізейін деп жатырмыз. Ол не үшін? Мынау біз, сіз егер білсеңіз, мынау 2 жыл бұрын мынау Мақтарал ауданын су басты. Сол жерде 5 ауылды су басты. Сол 5 ауылдың бірі Фирдауси ауылы, тәжік бауырларымыз тұратын ауыл. Сол кезде бүкіл қазақ халқы жиналып, тәжік ауылы, қазақ ауылы деп бөлмей, бүкіл көмегін берді. Бүкіл Қазақстан түкпір-түкпірінен ақшамен де келіп көмектесті, мынау дәрі-дәрмекпен де, киіммен де,
бүкүл жерден келип, көмегин көрсөтүп, көп деген іс атқарылды. Енді мемлекетімізден де өте үлкен қолдау болды, көмек болды. Мысалы, сол біздің ауылымызды айтатын болсақ, жаңағы Фирдауси ауылы, барлық үйлер, жаңа үйлер салынып берілді. Ол ауылға барсаңыз, барлық халық риза. Бір жағдайы төмен бір кісі бар еді, әйел кісі. Ол кісі сөзі өте қызық шықты. Бай мен кедей барлығымыз бірдей болдық деді. Осы көмектен кейін дейсіз ғой, иә? Өте қатты көмек бұл. Бұндай көмектерді мен мынау біздегі айттым ғой. Енді ашық айту керек бұл нәрселерді. Басқа жерлерде де осындай апаттар болып жатыр ғой, басқа мемлекеттерде, мынау біздің кейін тәуелсіздігін алған мемлекеттерде. Бірақ та біздің қазақтай көрсеткен қамқорлықты, қолдауды көрмепсіз. Иә, көрмедім. Мынау біздің ауыл, жаңағы Фирдауси ауылына барсаңыз, барлық жолдар асфальтталған, көпірлер керемет салынған, үйлер жаңа, су тартылған, өте жақсы тартылған. Мынау свет өте жақсы, иә, жарық барлығы жасалған. Газ тарихта болмаған. Табиғи газ кіргізілді. Сол үшін ол жердің халқы өте риза. Енді біз оны қаншама былай дастархан жайып та рахметімізді айтсақ аздық етеді, бірақ та осы шараны ұйымдастырайын деп жатырмыз. Дайындықтарымыз жүріп жатыр. Және де ол жерде мынау қайырымдылық акциясын өткіземіз. Қазақ балаларына, тәжік балаларына, басқа да этнос өкілдеріне осындай қайырымдылық іс-шарамыз бар. Тәжіктердің республикалық этномәдени орталығы бұл тәжіктер үшін құрылған емес. Осы біздің істеріміз дәлел осыған. Яғни біз қазақ халқын қанатының астында жиналып, бірігіп, өзіміздің рахметімізді айтып, құрметтеп жүру ең басты мақсатымыз осы республикалық этномәдени орталығын құруын себебі осы. Ақбаржан мырза, біз қазір жаңа Қазақстанды құрудамыз. Әлбетте. Жалпы қазір сіз өзіңіз осы жаңа Қазақстанның лебін сезінудесіз бе? Бұл жаңа Қазақстанды құруға біз атсалысып та бастадық. Біз енді шын айтсам, мен енді жаңа Қазақстан, ескі Қазақстан деймін. Басынан бастап әр қашанда өз үлесімді қосып келе жатырмын. Және де мынау қазіргі енді жаһандану дәуірінде де өзіміздің үлесімізді қосудағы ниетіміз көп. Қазақстан тәуелсіздік ала сала әлемге тарыдай шашылған қазақтарды қара шаңыраққа жинады ғой. Егер де Тәжікстан сондай үндеу тастап жатса ше, ата жұртыңыздың жеріне, ата мекеніңізге шақырып жатса ше, барасыз ба? Жоқ, ешқашан. Жаңа айттым ғой, туған жерден қасиетті киелі дүние жоқ. Біздің бесігіміз бұл қазақ жері болды. Менің өзімді, менің отбасымды осы жерде туылған, әке шешемді осында туылған, ата әжемді осы жерде туылған. Сондықтан мен не дейді, даже ойыма да келмейді ол жерде тұру. Мүмкін қонақ болып, басқа болып барып тұрамыз. Енді басқа шетелдерге барып тұрғандай. Бірақ көшіп кету ол ойымна да келмейтін нәрсе. Қандай да бір жағдай туындамасын, осы Қазақстанда қаламын. Өзімнің балаларымды әрі қарай қазақи салт-дәстүрмен тәрбиелеймін. Өсуіне өз үлесімді әрекет жасап қосамын. Әрқашанда қазақ халқымен біргемін. Өзің айтқым келеді. Ақбаржан мырза, сізбен біз болып, бүгін Қазақпол студиясында бір жақсы әңгіме өрбіткен секілдіміз. Енді бағасын халқымыз бере жатар. Ең бастысы қашанда халыққа барынша сапалы, жоғары деңгейдегі қызмет көрсетуден қанатыңыз еш уақытта да талмасын деймін. Рахмет сізге, рахым. Құрметті достар, осымен сұхбатымыз аяқталды.
келесі эфирде жүздескенше еліміз тыныш, халқымыз аман, бірлігіміз бекем болғай.